Selamünaleyküm kıymetli öğrenciler. Kazakistan'ın yeni zaman tarihi pəni boyunca kezekli ders sabahını odan ayrı jalgastıramız. Ders taqırıbı 18-19 asırlardağı Kazak dalası köçalmaqtarı men özara qarım-qatnas jüyesinde taqırıp iki bölümden turadı. Bugünkü sabahta birinci bölüm boyunca aytamız. Karalat meseleler, Kazaklardan başkurtlar men karımbatnası kelesi, Kazak kalmak karımbatnasları 1771 yılı Şangı Joru. Ders maksatı Kazak başkurt, Kazak kalmak karımbatnasları erekşeliklerin talda olup tabıladı. Edebiyatları 5 tomlık Kazakstan tarihinin 3-cü tomu, jaña jäne kazirgi zaman zamandagı Kazakstan tarihi 2016 yılı çıkarılım. Bimakanova'nın Kazakistan'ın yeni zaman tarihi 2015. Sonmen qatar Silabus'ta internet resursları boyunca edebiyatlar körsetilip otur. Qosımça sol edebiyatlarni qaraysınlar dep aytamız. Birinci mesele boyunca. Jalpı 17-18 asırlarda Кіші жүз бен орта жүз қазақтарының солтүстігіндегі ұзаққа созылған шекара ол башқұрттармен екі арада болған еді. Башқұрттар да қазақтар сияқты көшпелі өмір сүрді. Қазақтармен тегі бір туыстас түркі тілдес халық болды. Шаруашылық жүргізу қызметі ұқсас, тілі, діні, мәдениеті ортақ екендігі баршаға мәлім. 17-ci ғасырдың екінші жартысында кіші жүз қазақтарының бір бөлігі көбінесе жайықтың оң жағалауындағы башқұрт жерлерінде көшіп қонып жүрді. Екі халықтың арасындағы байланыс қалыпты болды деп айта аламыз. Сол кезеңдерде екі халық арасында қыз беріп қыз алысу, құда жүрек жат болып араласу мәселелері көрінді. Башқұрт және қазақ батырлары арасында түрлі жарыстар ұйымдастырылып отырды. Башқұрттарда қазақтар сияқты патшалық Ресейдің отарында болды. Сондықтан бұл халық үлкен езгіге тап болды. Қарсылық ретінде башқұрттар бірнеше рет көтерілістерге шықты. 1735 жылы Башқұртстанда патша үкімет орталық саясатына қарсы күрестің бір жаңа кезеңі басталды деп айтылады. Осы қарулы қақтығыстар кезінде патша әскерінің қуғындауынан 20 мыңға жуық башқұрттар қазақ даласына келіп паналайды. 1740 жылдары башқұрттардың қарасақал бастаған көтерілісі болады. Бұл көтеріліске қазақтар мен қарақалпақтар кеңінен қатысады. Міне осы екі ел арасындағы байланыс патша үкіметін ойландырмай қоймайды. Олар болашақта екі халық бір әрекетке көшетін болса, өздеріне өте қатты ауыртпашылық әкелетінін түсінеді. Сондықтан бір-біріне айдап салу, бір-біріне қырқыстыру саясатын ұстанады. Сөйтіп, екі ұлт арасында ұлтаралық араздық туғызу ниеттерінен танбайды. 1725 жылы башқұрт халқыны Ресей империясының отарлық саясатына қарсы үлкен көтеріліс болады. Бұл көтерілісті батырша басқарады. Көтерілісшілердің жоспары бойынша олар қазақтардан үлкен көмек күтеді, бірігіп, мысалға күштерін біріктіріп, патша әскерлеріне қарсы әрекет етуді көздейді. Көптеген башқұрт отбасылары қазақ қаласына келіп паналайды.
Mene osu kezeңде патша үкіметі ерекше әрекетке көшіп, екі елдің, екі халықтың арасында қалай да болмаса, қандай жағдай болмаса да байланыс орнамауын қадағалайды және соған қарсы әрекеттерге барады. Мене сондай әрекеттердің бірі Орынбор әкімшілігі тарапынан қазақтарға бірнеше рет мысалға башқұрттарды қолдамауын қолға түскен көтерілісшілердің патша үкіметінің орындарына тапсыру сондай мысалға тапсырмалар тастайды. Бірақ қазақтар ондай талаптарын орындауға құштар болмайды. Міне осы бағытта әсіресе Орынбор өлкесінің губернаторы Неплюевтің сәрекеті ерекше көзге түседі. Яғни екі халықтың арасын араздастыру, немесе қазақтарға башқұрттарды паналап жүрген ұстап беру, әрігетсе оларды шекарадан әрі қарата қуу міндеттерін бірнеше рет айтады. Және осы әрекетте қазақтардың белсенділігін көтеру үшін екі халық арасында сыра қағу үшін қазақтарға қолға түскен мысалға мал мүлкін башқұрттардың жандарын барлығын өздері иемденуге рұқсат береді. Міне осындай жағдайда қазақтардың кейбір билеуші топтары өкінішке орай Нұр Алхан бастаған топтар осы әрекетті қуана қабылдайды және башқұрттарды Ресей тарапы тапсырған міндеттерлік я талаптар арқылы ұстап беру, я болмаса оларды жолатпау өзді арасында мұндай әрекеттерге барады. Бұның өзі башқұрттардың қазақтарға деген көзқарасын өзгертеді. Соған байланысты башқұрттар қазақтардан кек алу әрекетіне көшеді. Бұл ойларын Неплюевке жеткізеді. Бұрын қазақтарды сол башқұрттарға қарсы айдап салған Неплюев енді башқұрттардың осы әрекеттерін қолдайды. Сондықтан бұл арада Неплюевтің ұстанған саясаты екі халықты бір-бірін айдап салып қырқыстыру болғандығын көреміз. Міне осындай әрекеттің арқасында қазақ башқұрт қарым-қатынасының арасында үлкен қайшылықтар туындайды. Дегенмен қазақтар башқұрттарға көмек беруден тайынбайды. Міне осындай жағдайда патша үкіметі қазақ даласына тепкілікті жібереді. Тепкіліктің алдына қойылған міндеттер қазақтарды башқұрттарға қарсы қою, оларды қолдамау, мысалға өз даласында жүрген башқұрттарды патша үкіметінің орындарына ұстап беру мәселелерін айтады. Бірақ дегенмен бұған көп жағдайда қазақтар көне бермейді. Бұл қаншалықты шен жеткен қорқыту үркіту болғанмен бұл жағдай көбінесе қазақтар тарапынан қабылдана бермейді. Міне осы әрекетті айтып кетуіміз керек. Әрине Нұралы ханның башқұрттарға байланысы жүргізген саясаты, я соларға қарсы жүргізген әрекеті башқұрттардың қазақтарға деген наразылығын туғызып, бұл қарым-қатынас ұзақ уақытқа дейін созылып кетеді. Ерекше тіпті 19-шы ғасырдың 30-шы жылдарының өзінде де қазақ башқұрт арасындағы қайшылықтың барлығын айтып өтеді. Қан төгіс болмаса да өзара араздық сол кезеңнің өзінде де сақталғанын көрсетеді. Витебский болса, міне осындай жағдайды, осындай қарым-қатынасының пайда болуын тіпті ашық айтады. Бұған кінәлі есебінде Неплюевті айтады да, Неплюевтің
iki halktın arasındagı kayşılıkta tuduru oy pikiri kazirge kezeңде tipti ol oylagan maksattan josparda asıp ketkendigin körsetedi. Mine osu jagdayda biz kanday meseleni tüyündeymiz. Yani burun tatu tatty karım-karımasta bolgan iki halktın patşa hükümetinin otarşılık sayasatının neticesinde bir-birine karşı kayşılıkta jagdayda bolgandygyn baytaymyz. Ekinci mesele boyunca aytılgan kezeңдерде, көрсөтүлгөн кезеңдерде, ягъни 18-ci ғасырларда кіші жүз қазақтарының солтүстік батысында Қалмақ хандығы өмір сүрді. Олардың бұл жақта пайда болуының өзіндік тарихи болды. Кезінде Жоңғариядағы торғауыттар, қашауыттардан тұратын ойрат одағының бір өзара қырқысынан қайшылығына байланысты торғауыттардың бір тобының қазақ даласы арқылы Еділ өзеніне қарай, өзеннің бойына қарай көшуінен пайда болады. Яғни 1628 жылы торғауыттар қазақ даласы арқылы батысқа көшеді, айналып келіп Еділ бойына келіп тұрақтайды. Сол кезеңден бастап олар Еділ қалмақтары деп аталады. Еділ қалмақтарының негізгі жайланған жері төменге Еділ бойы болып табылады. Қалмақ хандығының күшеюі, нығаюы әсіресе Аюкі хан тұсында ерекше көзге түседі. Бұл кезеңде Аюкі ханға бірінші Петр үлкен қолдау көрсетеді. Бірінші Петр Аюкіге қойған міндеттерінің бірі шығыс шекаралық аймақтарда болатын түрлі қайшылықтарды қалмақтардың соған тосқауыл қойып отыруын, сол жақтың қауіпсіздігін қамтамасыз ету жөнінде тапсырма береді. Міне осы сенімді, осы қолдауды пайдаланған Аюкі хан белгілі бір дәрежеде бұл жақта үлкен Қалмақ хандығының іргесін нығайту жөнінде әрекеттер барады. Олар осы кезеңде ноғайлардың жеріне көз салады, сол сияқты қазақтармен арадағы қарым-қатынастарда қайшылықты болады, қақтығыстар жиі болып тұрады. Бұрын жоңғарлардың кезіндегі қақтығыстар осы қалмақтармен арадағы қақтығыстарға ұласып отырады. Талай дегенмен де үлкен мысалға ауыр жағдай қалыптасады. Бұл арада сол кезеңде кіші жүз ханы Әбілқайыр хан бірнеше рет осы қалмақтарға жорық жасайды. Атап айтқанда 1723 жылы, 1726 жылдары жорық жасап, екі арадағы келісімдер болады. Әбілқайыр ханның бір мақсаты осы қалмақтардың жоңғарлармен сол кезеңдегі басты қауіп төндіріп отырған жоңғарлармен арада байланысы болмауы, байланыс орнатпауын қадағалағысы келеді. Міне осындай жағдайлар белгілі дәрежеде қазақтар мен қалмақтардың арасындағы үлкен бір қайшылықты жағдай болғандығын көрсетеді. Бұл жақта, бұл кезеңде де, бұл жағдайда да патша үкіметі осы қазақтар мен қалмақтардың арасындағы қайшылықты пайдаланғысы келеді. Бір-біріне әр уақытта айдап салу отырып, қаттығыс қылады. Сол кезеңде құжаттарда мысалға былай деп айтылады. Егер қалмақтар қандай да бір қарсылық көрсетіп жатса, онда қазақтарды пайдалану керек. Керісінше, қазақтар қарсылық көрсетіп жатса, онда қалмақтарды пайдалану керек. Бұның өзі екі халықты бір-біріне шабыстырып қою, бір-біріне айдап салу саясаты болғандығын көреміз. 1771 жылы Шанды жорық, тарихта Шанды жорық деген атпен белгілі қалмақтардың отанына қайту мәселесі көтеріледі. Бұған себептер де болды. 18-ші ғасырдың 2-ші жартысынан бастап қалмақ ұлыстарында әлеуметтік, экономикалық, саяси жағдай нашарлайды. Патша үкіметі
Qalbaq xalqın otarşılık yezgi de ıstaydı, jene ol kün sanap küşüye beredi. Qalbaqtardın türlü kukuktar, şektilet, mal jayıl, vijetispey jatadı. Sol kezinde patşalı verse, qalbaqtardın bir bölügün Hristiyan birine küştüp, kırgızım sayısatını jürgizedi. Jıl sayıngı, misalga salıqtar tölüü, onlar da Resey armiyasına askeri yasakları retinde tartıp oturuğu. Yani osulardın bağırlığı bir derecede kalbaqtardın arasında Resey, patşalı Resey'e degen narazılıkların toğıza deken. Yani sütüp, onlar burunğu öz otanına oralu maksatın kötergen edi. Or bir ekinci jağdayda, sol kezinde Kıtay'dan jeñiliske uşıragan joñgarlardın jeri bosap kağırap kaldı degen misalga kasuet tarayda osunday kabar osu kalmaktarga jetedi. Mine sonduktan da sol jerlerge kalmaktar burungu otanı esebinde köşüp baruudu oylastıran. Mine osu bagıtta 1770 jıldan bastap odan kiyin äsiresi 1771 jılı 180 mıñ adamga jok kalmaktar öz otanına köşü kozgalısın bastaydı. Kalmaktardın köşü ya köşüp ketuü ärine patşa hükümetin oylandırmay koymadı. Olar özlerine kajetti misalga salık tölüüşlerden arzan kol jumıs küştörünen başka da özlerine kajettilikti kajetti jağdaylardan ayrılatındığın tüşünedi. Mine soğan baylanıstı kalmaktardın köşüüne üzüldü kasıl üzüldü kesildi karşı bolat. Onu toktatuğa tırsa soğan baylanıstı Oral kazaktar, Orınbor kazaktarın aydap salat. Bırak ol kazaktar kalmaktardı toktatuğundan bas tartar. Mine osu kezinde tağı da Neplyuyev kazaktarımen baylanısıp solarga osu kalmaktardı toktatuğa tapsırma berip. Bu arada kandai meselelerge nazar audaruu kerek. Kazaklar negizine Nuralı Khan kazak bilüüşleri patşalık residen osu ısınısın kabıldaydı dariyine. Onun bir jağı burungu kazak joğar kattıksı kesindegi misalga kayşılıktardan tuğundagan ülken ağır tepkiler din saldarı deb aytar olamız. Olar kalayda bolsa kazaklar sol joğarlardan çeğalu meselesi onların boylarında saktalıp geldi. Böyle osunda jağdaylar kazaklardın kalmaktarga karşı iskimillerine geldi. Soğan. Kazaklar kalmaktardı bir neşe ret, kalmaktarga bir neşe ret, ülke soğuklar veret, Sağız Özenin boyunda, Muğajar Tauının etektirinde, odan arqarata Orta Jüz teritoriyasında, yani bir sözben aytqanda kalmaktardın sol şıkıska karay, otanına karay barar jolda kazaklardan əlsin-əlsin kazaklarının kaktısına tüsüp jenislerge kuşırap oturan. Yani soğan baylanıstı osında ülken sereketin neticesinde kalmaktar özün tuğan yerine 180 mıñ bop çıkan halktan bas ayağı 10-15 ergeçe 20 mıñğa deyin halkı jetedi. Bırak onlar aldağı uaqta memleket bolıp kalıp basıp ketpeydi. Böyle sütüp şandı jorık neticesinde kazaklar burungu Yetil Jayık özenin aralığındagı jayılımdık jerlerge köşüp korup jürüge mümkündük aladı kaytadan. Jäne de kezinde özara kırkıstardan ülken zardap çekkendigine baylanısı kalmaktardan çek aladı.
Böyle sütüp belirli bir derecede bu Kazak kalmak karbatmasındaki baylanız ya olmasa karbatmas dostunday yağdaymen ayaktalan dekim. Herine halkların arasındaki kaktığız ol her vaxta kaygay yağına da özünün misalga o neticesi vermeydi. Bu kaktığızlarda iki halkların arasında ülkeyin kayışılıklı kaygılı jağdaylarga alıp geldi. Kazaklar için tek kana bir ülken mesele olar burunğu köşüp konup jürgen yerlerine kaytadan konustanuuna, jaylanuuna jol açıldı. Bugünkü sabah osı, köngül koyup tıңдагандарыңызга рахмет.